Маңғыстаулықтар табиғи отын үшін 200 миллион теңге қарыз. Әсіресе Мұнайлы ауданының тұрғындары коммуналдық мекемеге 51 миллион теңге берешегі бар. Бүгін аймақтағы табиғи отын беруші компанияның мамандары төлем жасамай жүргендерге түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Ал мүлдем төлемей қарызға белшесінен батқан үйлерге газ беруді тоқтатып жүйеден ажыратты. Өңірде тұрғындарды газбен қамтамасыз етін жалғыз компания бар. Ондағы қызметкерлердің айтуынша 34 мың жарым маңғыстаулық көгілдір отынды қолданып алып, оның ақысын төлемейді. Соның кесірінен қарыз 223 миллион теңгеге бірақ жеткен. Төлемей отырған аудандардың арасында берешегі көп мұнайлықтар. Жалпы қарыз болғандардың 3-тен 1-ін құрап отыр, яғни 12 мың тұтынушы бар. Енді сол қарызын 6 айдан бері төлемей отырған үйлерді газ жүйесінен ажыратады. Өйткені әрбір үйдің қарызы 400 мыңнан асып кетті. Тауарлық және сұйытылған мұнай-газ бөлшек сауда өткізу және пайдалану қағидаларына сәйкес дебиторлық берешегі болған жағдайда тұтынушыларды газ жабдықтау жүйелерінен ажыратуға мәжбүр боламыз. Газға қайта қосылу үшін тұтынушы қарызын толығымен өтеп қайта қосу және өшіру жұмысына кеткен шығындарды төлеуі тиіс болады. Бірақ осы табиғи отынға қарыз болып отырғандардың арасында әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларда бар. Бүгін табиғи газын ажыратуға келген мұнай үйде 9 адам тұрады. Ерлі-зайыптылардың табысы 300 мың теңге ғана. Ол азық-түлік пен киім-кешектен арылмайтынын айтып қалды. Қазіргі таңда белгілі себептерімізбен төлей алмай жатырық. Балдардың садигі бар, оқуға жаңағы заттарын алатын. Садиктің ақшасын төлеуге артылып жатқан жоқ ақша, сондықтан келесі айда қосып бәрін төлейміз деп отырмыз. Жағдай төмен болса да газдың ақысын төлеуден қашып тұрған жоқ, бірақ отбасылық табысы артылып тұрса да коммуналдық төлемді өтегісі келмейтін тұтынушылар көп екен. Мамандар енді қарызданып қалған тұтынушылардың газын айырып қана қоймай, оны қайтадан қосу тағы ақылы болатынын ескертті. Сондықтан артық шығынға батпай компанияға қарыздарын төлеуге шақырды. Сағира Өтепқызы, Жұмазия Оразай, Саламат Қайыпов, Дидар.